Сәлем достар, сіздермен бірге мен Өркенбек. Бүгінгі видеода мен қалай әйнекке сурет салады, сол туралы айтатын болам және көрсететін болам. Әдеттегідей бірінші жобасын салып аламыз, салмастан бұрын суретті кері қарай айналдырып алып, содан барып жобасын саламыз. Және де жобасын салып болғаннан кейін достар, әйнекті жақсылап тазартып алған жөн. Және әйнекті тазартып болғаннан кейін достар, суреттің бетіне қойып, қара маркермен бастырып шығамыз. Маркермен баттап болғаннан кейін бізде сүйкімді сызықтар айдары аяқталады да бояу айдары басталады. Ал енді бояғанда достар, ең алдымен жарық түсіп тұрған жерлерін бояймыз, ал содан кейін көлеңке түсіп тұрған жерлерін бояймыз. Егер осы суретті салатын болсаңыздар, видеода көрсетілгендей қайталап бояй берсеңіздер болады. Ал егер басқа сурет салатын болсаңыздар, ең бірінші қаюын көрініп тұр, ал содан кейін қаюын көрініп тұр. Соған мұқият назар аударған жөн. Және де бояуды барынша қалың қылып жаққан дұрыс. Және бояғанда достар, бояуды барынша сызықтың сыртынан шығармауға тырысыңыз. Ал егер байқаусызда асырып алған жағдайда, осылай тазартып алған жөн. Әйнекке сурет салу достар, қиын деп айта алмаймын, оңай деп айта алмаймын, орташа. Сонымен қатар бояу кезінде достар, бояуға су араластырмай барынша қою күйінде қолданған дұрыс. Ал егер бояуыңыз сұйық болса, бұл сурет дұрыс шықпайды. Және де достар, мен бояп аяқтадым. Бұл дегеніміз суретіміз аяқталды, ал видеомыз аяқталуға жақын деген сөз. Ал мен сіздермен келесі видеоларға дейін қоштасамын. Алдағы видеоларда кездескенше сау.